Бүгін Семей телеарнасының қорытынды жаңалықтарынан көретіндеріңіз. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов Өскемен Терешковасында бірқатар көшелердің жағдайын көрді. Шығыс кентіне апарар жолдың көлемі келесі жылы кеңейтіледі. Әлеуметтік көмекпен 8000-нан астам оқушы қамтылмақ. Үкімет тарапынан берілетін көмек 2008 жылдан басталған. Халықаралық Варке қорының әлем мұғалімі жаһандық сыйлығы жер шарының үздік 50 ұстазының есімін атады. Беделді әлемдік сыйлық үміткерлерінің қатарында семейлік мұғалім Асхат Жұмабеков бар.